Бүгінгі тақырыбымыз Укаш ата жайында болмақшы. Жалпы енді білесіздер, Укаш ата туралы өте аңыздар көп ел арасында осы кейбірінде айтылады. Меккенің маңында дүниеге келген дейді Укаш ата. Яғни оның аталарынан қалған терінің тұлағында сақталған аңыздар бойынша, аят бойынша, яғни әлемде ең соңғы пайғамбар келеді дейді. Сол пайғамбардың ерекшелігі ретінде мына екі жауырының ортасында мөр болады деген. Сол кісі кімнің тұсында келетін болса, сол кісіге адал қызмет етіндер деп айтаған. Содан яғни Укаш атаны іздейтін кісілер көп болған. Мысалы, Укаш атаның өзі де сол пайғамбарымыз бар екен деп, ол мезетте де біраз кісілер көп болған, өздерінің пайғамбарымыз деп атаған. Содан яғни күндердің бір күнде барлық осылардың іздеп жүріп атқан кезде барлығын іздестіреді, яғни біз пайғамбармыз деп өздерінің әртүрлі іс қимылдарымен, жаңа фокустарымен десек болады, иә, көрсеткені, яғни біз пайғамбармыз деп. Бірақ шын мәнісінде бұл кісі Укаш ата жауырының арасын көрсетіп жіберіңіздерші, шынымен мөр бар ма деп сұраған кезде оларда әрине ешқандай мөрді кездестірмеген. Содан күндердің күндерін енді уақыт өтеді. Содан Меккенің маңында бір кісі өзінің пайғамбарым деп атап жүр екен, атаған екен. Содан бұл кісі Укаш ата шығады да сол қасына барады. Ол кісі қатты науқастанған кезде, 62-ден асқаннан кейін. Сол кезде жиналған қауымнан сұрайды екен, кімге қандай қарызым бар, кімді ренжіткен болсам сұраңдар дейді, кешірім сұрағым келеді. Содан яғни көпшіліктердің ішінен сұрайды екен біреулер, айтады екен, маған бірнеше алтын дирхем ақша қарасыздар дегендей, тағы да басқа сөзбен ренжіткесін дейді. Ал жалпы осы көпшіліктің ішінен Укаш ата есімді жігіт ірі тұлғалы, бойы ұзын, ірі денелі болған екен. Яғни сол кісі шыққан екен, айтқан, мен сіз маған қанмен қарсыз деген. Сол кезде қасындағы отырған шәкірттері, тағы да сахабаларда, оларда сұратқан екен, қандай ол сонда қанмен қарсын деген кезде, бұл кісі айтқан екен, яғни жалған ақпарат, өткені бұл кісі біразына сұраған ғой, кездестірген кезде алдында пайғамбарлық қандай сізде қасиет бар, мөр бар ма деген кезде, олардың әрине ешқандай біреуінде табылмаған. Сол кезде енді Укаш ата келіп пайғамбарымыздан салаллаху алейхи уассаламнан сұрайын десе, тікелей сұрай алмайды. Сондықтан бұл неге көшеді? Яғни тарихта жалған ақпаратты айта бастайды. Мен айтады, сізбен бірге жорықта болған кезде сізге басыңызға қауіп қатер төнген. Сол қауіп қатерден шығару мақсатында сізге мен түйені әкелдім. Сол түйені асықстап сілтеп ұрған кезде түйе емес, маған тиді дейді. Менің денем кимсіз болған. Сондықтан екі жауырдың ортасынан тердей су аққан дейді. Сол мақсатта мен де енді қайттан сіз сұрап отырсыз ғой, кімге не қарызбын деп, сол қарызды алуға мен келдім дейді. Сол қарызды енді қайтарасыз ба деген кезде қасындағы отырған шадиярлары, шәкірттері, тағы да басқалар, сахабалар да қатты ашуланады. Сен пайғамбарымызды ұрған деп тұрсың ба деп. Біз оған саған ешқандай мүмкіндік бермейміз. Ол ұры былай тұрсын, саусақтың ұшымен ғана тигізуге рұқсат етпейміз деп қатты ашуланып аяққа көтеріледі. Сол кезде пайғамбарымыз халықты тыныш салдырады, айтады, жоқ, ол мен маған жамандық істеп жатқан жоқ, ол маған жақсылық істеп жатыр. Бұл дүниеде қайда маған қарыздан құтылу оңайырақ болады дейді. Сондықтан мен өзім сұратқан едім, кімге не қарызбын, соны сұраңдар деп. Сол қарызда бергім кеп тұр деген. Сол тұста үйінен айтады, қамшысын әкелсін деп. Сол үйінен барғаннан кейін өз қамшысын алдырып отқан кезде немерелерін жібереді. Сол немересін ұрсын деп, әкемізге тиіспесін деп айтқан қызы. Сол кезде бұл айтады, мен сендерді танымаймын, не үшін мен жаңа немерені, немесе сол көпшіліктің арасында болған бай кісі сол кезеңдегі айтқан, қалағаныңша менен алтын ал деген.
сол кезде Укашат айтқан, мен сен танымайым, сенің алтының да қазір жоқ маған деп. Сол кезде жаңағы өз сөзінде қатты тұрып қалған, жаңағы мөрді көргісі келеді, ол өйткені ол кісі өмірдің соңына дейін кімнің тұсында келсе, сол пайғамбар сол пайғамбарға қызмет атқаруын керек деп атаған. Сондықтан сол ниетін алып, соңына дейін ізіне түскен болатын. Сол кезде, яғни пайғамбарымыз оңтайып тұрған кезде, Укашата айтқан пайғамбарымызға, мен ешқандай киімсіз болдым ғой. Яғни сондықтан сізді киіміңізді шешіңіздер деп айтқан екен. Яғни жоғарға киімді. Сол тұста киім шапанын шешіп оңтайып тұрған кезде жаңа мөрін көреді. Мөрі нұрланып, кәдімгідей аспанға дейін жарық болып жанады екен. Сол кезде Укашата көзі жеткеннен кейін шынымен пайғамбар екен, пайғамбарлық қасиеті бар екен деп, біріншіден сол мөрді бетімен сипап сүйеді, содан несіне түседі. Тізе бүктеп, аяғына жалбарынып жылайды. Кешір, мен қарап етті, мен сізді ақылдадым. Біз жорық былай тұрсын, ешқандай таныста емеспіз дейді. Жорықтарда ешқандай шайқасқа да шыққан жоқпыз. Біз сырттай да біз бірімізді танымаймыз. Бірақ менің аталарымнан қалған өсиет бойынша, кімнің заманында біздің ұрпақтардан келіп отырған, кімнің заманында соңғы пайғамбар келетін болса, сол пайғамбарға қызмет етіңдер деп айтылған дейді. Сол мен қатты оны іздеп жүргенмін пайғамбарларды. Бірақ алдымда қаншама адамдар кездесті, солардың барлықтарын сұраған кезде, ең соңғы ретінде оларда ешқандай дәлел ретінде мөрі болмаған. Сондықтан мен көзім жеткісін деп сол мақсатта мен айттым дейді, сізге осы оқиғаны құрастырып дейді. Кешір, мені қарап етті, мен қалаймын әрқашан менің басым сіздің аяқ астыңда болсын деп айтқан екен Укашата. Сол кезде пайғамбарымыз орнынан тұрып, кімді Укашатаны тұрғызады. Сол кезде халқына қарай айтады екен, ей халқым дейді, сендер егер қаласаңдар жәннатқа кіруге, осы Укашатаның жүзіне қараңдар дейді. Яғни осы Укашатаның жүзі де өзінің арқасындағы мөр сияқты жарқырап тұрған. Сол кезде өзі Укашата ірі бойлы болған, яғни соншалықты ірі бойлы болған, түйеге отырған кезде дейді, аяғы неге тиген дейді, жерге тиген. Сондан жаңа пайғамбарымыз көтергеннен кейін бұл Укашата дене қорғаушы ретінде сұранады. Яғни мен қалаймын дейді, арғашан сіздің оққарыңыз болуға. Содан жаңағы пайғамбарымыз арт жағынан оққары болып келген дейді. Жаңағы мөрін сүйгеннен кейін бұның денесі жалпы жүзі нұрланып, денесі өте қатты болған. Былайша айтқан кезде, қылышпен ұрған кезде, жауынға шыққан кезде қылыш кеспеген, суға тастаған кезде суға батпаған, отқа лақтырған кезде отқа жанбаған. Бірақ бұл жергілікті халықтар тарапынан іздей бастайды. Қалай біз ол кісіні тоқтатылсақ болады дейді. Өйткені бұл кісі Укашата сахаба болған. Сахаба және әскер қолбасшысы болған. Яғни сол Меккенің маңынан аңыздар бойынша жергілікті. Сол Меккенің маңынан бастап осы неге дейін, орталық Азияға дейін, яғни Қаратаудың оңтүстік бөктеріне дейін келген дейді. Сол оңтүстік бөктеріне дейін келген кезде ислам дінін жаю мақсатында жергілікті халықтар тарапынан ол кезеңде білесіздер әртүрлі көзқарастар болған. Кейбіреулер мысалға тәңіршілдікті ұстап келетін болса жалғастырып, кейбіреулері атеистер болды, кейбіреулер тағы да басқа да діндердің көздері болды десек те болады. Солардың барлықтары дінсіздер де болды. Олар яғни ислам дінінің таралуына өте қарсылықты білдіретін болған. Содан жаңағы Укашатаны жаңағы пайғамбарымыздың мөрін сүйгеннен кейін денесі кәдімгідей жаңа қылыш өтпейтіндей дәрежеге жеткен болатын. Өйткені бұл пайғамбарымыздың елшісінің дене қорғаушысы болды ғой. Сол дене қорғаушысы болғаннан кейін ол яғни осындай күш қабілетке ие болатын болды. Содан яғни күндердің бір күнінде пайғамбарымызбен кездескеннен кейін, арадан біраз уақыт өткеннен кейін пайғамбарымыз, ардақты пайғамбарымыз өмірден озады. Содан оның орнын алуға өздерінің шәкірттерімен тағы да басқа сахабалармен бірге жорыққа аттанады.
сол жорықтарына аттанып бері қарай жайлап бірте-бірте ислам дінін жайып келе жатқан кезде осы Қаратаудың оңтүстік бөктерінде өмір сүрген екен дейді Укаш ата. Содан Укаш атаның жалпы отбасы болған, екі кішкентай баласы болған. Біреуі құрсақтағы бала болатын болса, екіншісі шақалақтай баласы болған. Содан бұл кісі Укаш ата ерте азанда жорыққа шығып кететін болған, кештетіп үйіне қайтатын болған жорықтан. Яғни сол күндердің бір күнінде бұлардың үйіне бір қария кісіні жібереді. Өйткені ол қарияда жаңа дінсіздер тарапынан болатын болған. Өйткені Укаш ата тағы да басқа шәкірттерімен бірге, сахабалармен бірге сопылық ілімін жалпы ислам дінін таратуға осы аттанып келіп атқаннан кейін сол дінді дінге қарсы шығамыз деп әртүрлі амалдарын істей бастайды. Бірақ ол амалдар іске аспағаннан кейін осы Укаш атаны біз қалай қолға аламыз, қалай бұл ол кісіні тұтқынға алсақ та отқа лақтырамыз, жанбайды, суға байлап тастаймыз, батпайды, қылышпен ұрсақ денесін шаппайды, біз қалай бұны тоқтатамыз деп сұрақтар туындайды. Содан бір қария кісіні сол кісінің үйіне, Укаш атаның үйіне жібереді. Яғни осы Жалмауыз мыстан кемпір Укаш атаның үйіне қарай келеді. Укаш ата неде болғанда, сапарда болғанда. Сол Укаш ата үйіне жақындап қалған кезде өзінің жаңа бір іштей бір әсерді сезімде болады. Бір уайым, қайғы сияқты нәрсе, бірақ ол түсінбейді не жағдай екен. Бірақ үйіне кіргеннен кейін жаңа мыстанды кері көріп қалады. Сол мыстанда айтады екен, мен жалғыз қалдым, барар жерім, асатын тауым жоқ екен. Сондықтан мен қараймын, сіздер Алланы қатты құрметтейсіздер, Алла деген сөздер ауыздарыңыздан түспейді екен. Алладан қорқатын адамсыздар, мені бір Алла разылығы үшін үйіңізге алыңыздар деп айтқан. Содан яғни мен қарсы ретінде, яғни сіз мені үйге алсаңыз, мен сізге үйдің тұрмыс-тіршіліктік жағдайымен жақсартамын, көмектесемін. Енді мен сізге ақша бере алмаймын, бірақ енді дегенмен де қолдан келгенше сізге жәрдем беремін, өтініші мені алыңыздар деп айтқан дейді. Содан жаңағы бұлар тамақ ішіп жатқан кезде осы тақырып қозғалады. Жаңа осы мысалға мыстан әйел келіп қалды, баратын жер жоқ екен, бір өзі қалған екен, бірақ ол кісі қалай істесек, ол кісіні алсақ па бізге көмекке қажет болады дейді. Содан мысалға үйдерде бала шаға қарап атқан кезде үйдің тірліктері қалып кетеді. Үйдің тірлігін істеген кезде жаңа бала шаға қарай алмаймыз. Сондықтан неліктен бұл жаңағы әйелді алмасқа дейді, жолдасына айтады Укаш атаға. Яғни ол кісі қария әйел келсін, біздің бала шағамызға қарасын, мен үйдің тірлігін жағдайын жасай берем деп айтқан дейді. Содан Укаш ата айтады, егер саған шын мәнісінде жәрдем қажет болатын болса, қала берсін ол кісі дейді. Содан күндердің күнінде уақыт өтеді. Соншалықты Укаш атаның жолдасының көңіліне кіріп кетеді. Яғни әрбір айтқан сөзі, әрбір істеген нелері қатты бір не сияқты қабылдайды жолдасы Укаш атаны. Содан жаңа енді бұл мыстан уақытта пайдалана отырып айтады, сіздің жолдасыңыз, яғни Укаш ата ерте кетеді, кеш қайтады, кіммен жүр, не істеп жатыр, соны айтпайды. Менің ойымша ол кісінің бір жолдасы бар дейді сыртта, немесе бір басқа арам ойы бар ма дегенде. Содан осы сөздерден кейін тікендей жүрегіне батады жолдасының. Күндердің бір күнінде шығарып салып жатқан кезде Укаш атаны шыдай алмай жылап сұрайды Укаш атадан, сен қайда бара жатсың, не істейсің, кіммен жүрсің, соны айтасың ма маған, әлде бір сырың бар ма, әлде бір сырттай тағы бір жолдасың бар ма деген кезде жылап Укаш ата көңілін алады. Жоқ, менде ондай ешқандай арам ойым жоқ, яғни мен тек қана бір сырым бар дейді, мені ешкім өлтіре алмайды, сол сырымды ешкімге айтушы болма, өйткені пайғамбарымызбен кездескен кезде, мөрін сүйген кезде денем кәдімгіден былайша айтқанда темір тор сияқты болып қалды дейді. Басқа мезетте таңғы намаз оқытқан кезде ғана, яғни
намаз тұсында ғана денім балқиды дейді. А қалған кезде не қылшы өтеді мен, не ота алады дейді, не суға тастаса батпаймын. Содан көңілін алып, сапарға аттанады. Жаңа жолда сенді көңілі толып, яғни бұл кісінің ешқандай арам пиғылы ойы жоқ екен деп оймен оралған кезде жаңа мыстан әйел сұрайтын. Мен айтқан нелерім орындалды ма, армандарым, айтып атқан ойларым, ол кісінің бір жолдасы бар ма екен деген кезде, жолдасы, енді әйел адам болғаннан кейін көңілі босап, сырын ашып қояды. Яғни сырын ашқан кезде айтады, жоқ, оңлай ешқандай жараман арам пиғыл ойы жоқ екен, бір ғана сыры бар екен, ол да намаз оқып жатқан кезде ғана денесі балқ еткен. Одан басқа мезеттерде ол кісіде не қылыш алады дейді, не суға тастаса батпайды, не отқа салса жанбайды дейді. Содан жаңа мыстан кемпір сол ақпаратты алып алғаннан кейін түнде қашып кетеді дінсіздерге. Ертесі күні дінсіздер келіп, Укашата намаз оқып жатқан кезде, азанда оқып жатқан кезде дауысынан үрейленіп қорқады. Ашын мәнісіне жаңа кімнің мыстан кемпір біраз жыл бойы Укашатаның үйінде өмір сүргеннен кейін соның қыр-сырын бәрін біледі. Сол кезде айтады, қорқпаңдар, ол ірі денелі болғанымен ол намаз кезінде ешқандай бізге зиян келтіре алмайды. Өйткені намаз бастаған кезде ол намазын аяқтамағанша ол намаздан бөлек ойда болмайды, бөлек іс-әрекеттерде жасалмайды. Яғни барлық бойың әрекеттері намаз болады. Сондықтан сол кісінің басын шабыңдар дейді. Содан жаңа әскерлермен қорқып, үрейленіп, бірте-бірте жайлап келіп отқан кезде Укашата бірақ негізі білген. Шахид болып қолдан түседі дінсіздердің, бірақ кімнің қолынан нақты және қай уақыттасын білмеген. Бірақ ол сезіп тұрған, бұл өмірден озым, шахид болып озам деп аян ретіне келген болатын. Сол кезде, яғни дінсіздер қасына келіп тұрған кезде нені сұрақ сұраған ғой Укашатадан, ей Укашта, сенің басыңды алуға келдік, бәлкім егер кешірім сұрасаң, біз бәлкім саған өмірді сыйлаймыз деп сұраған екен. Ол мезетте білесіздер, намазды бұзуға қатаң тыйым салынған, яғни рұқсат болмаған. Содан не керек, Укашата ешқандай мән бермей намазын жалғастыра береді. Сол кезде жаңа сәждеге барған кезде дінсіздер ашуланады. Яғни бұл кісінің қасына, яғни өміріне қауіп төніп тұрса да ешқандай неден қорқпайды, намазын жалғастыра береді. Сондықтан ашуланып басын шабыңдар деп айтады. Басын шапқаннан кейін бұл зікір оқып жатқан кезде дейді, сол басы домалап бірнеше метрге дейін, яғни бірнеше метр емес, 20 метрден астам жерге дейін домалап барған дейді. Сол қазіргі таңда қарайтын болсақ, ол кесененің ұзындығы 25 метр. Сол 25 метр болуының себебі неліктен осындай болған дейді. Алғашқы өзі жаңа бойы ұзын болғандықтан дейді, жобасы мен мысалға 3-4 метрдей болатын болса, қалғаны оның жаңа басын шапқан кезде төмен қарай домалап түскен. Сол төмен домалап түскенді жер асты болмасын деп бірге көме салған. Сондықтан осындай кесененің ұзындығы 25 метр болады. Содан жаңағы кейбір болжамдар бойынша Қаратаудың етегінде намаз оқып жатқаннан кейін, яғни сайға қарай домалап түскен дейді. Бірі ол бірінші несі, екінші бір болжамда да, яғни ол зікірін тамамдағанға дейін ол не істеген, басы домалап бара берген дейді. Яғни зікірін оқып біткенге дейін басы домалап тұрған дейді. Содан яғни осындай ұзында болуы мүмкін деп те айтылуда. Содан не керек, жаңағы дінсіздер басты алғысы келеді, өйткені ол жаңа басы домалап қыблаға қарай қарап тұрады. Сол кезде ашуланады. Біз неліктен дейді, бұл басын шапқанның өзінде де денесіз басы да әлі біраз уақытқа дейін зікір қылып, ең соңында қыблаға қарай қарап қалды дейді. Сол басын алып алайық, енді қолымызға түсті дінсіздер айтады, біз яғни трофей ретінде аламыз. Біз бұны бүкіл халыққа көліп пайдаланамыз деген кезде арам ойымен періштелердің несімен, көмегімен, яғни Алла Тағаланың әмірімен періштелер түседі дейді. Сол періштелер екі қырдың арғына өткізіп, сол жерде жер ашылған дейді.
жаңа осы құдықтың да пайда болуы осыдан дейді. Жаңа жер ашылғаннан кейін бас ішіне қарай домалап жер асты суларымен меккеден шыққан дейді. Яғни меккеден шыққаннан кейін сол жерде шәкірттерді айтқан екен, ең соңғы пайғамбардың сахабасы да қайтыс болған екен ғой деп қатты үңілген екен. Содан жаңа басын алып неде жерленген, меккеден алып мәдинада жерленген дейді. Жаңа осында жерлеудің де себебі, бірінші алғашқы кездесуінде айтқан, аяғына түсіп жылаған кезде пайғамбарымыздың айтқан, мен қалаймын әрқашан менің басым сіздің аяқ астыңызда болсын деген. Сол кезде, яғни айтқан сөздері армандар орындалған дейді. Яғни денесі осында болғанымен, аңыздар бойынша басы жер асты суларымен неден шыққан дейді, Меккеден. Содан жаңа дінсіздер басын ұстай алмадық. Сабайын деген кезде бұл Укашта ешқандай көңілін назардан аударған жоқ. Біз енді қалай не істейміз деп ашумен қорқыта алмай қалдық деп немен ашумен отбасына барады, үйіне барады Укаштаның. Укаштаның үйіне барған кезде Укаштаның үйіндегі жаған жолдасы мен екі баласы болған. Сол екі баласын да өлтіріп кеткен дейді. Содан Укаштаны енді қасындағы бірге жүрген сахабалары олар күтіп отырған. Енді бұлар Укашта біз таң атпай келу керек еді, біз жорыққа шығуымыз керек еді. Таң былай тұрсын, түсу уақыт болып қалды, әлі жоқ, бұл кісіге бір нәрсе болып қалды ма деп. Яғни соның үйін тексеруге Ерқоян есімді сахаба барған екен дейді. Сол Ерқоян сахаба көрген кезде денесіз басты көрген нені жағдайда алып жерлейді. Сол жерлегеннен кейін жаңа бұлар айтады ғой, ең соңында пайғамбарымыздың көзін көрген тағы бір кімді сахабанды өлтірген екен деп. Содан уақыт өте келе енді арадан дінсіздердің де осындай күшеудің де себебі де жаңа осында дейді. Яғни әйелінің көңілді босап айтып жіберген сырын. Сондықтан да бұл жерде алатын бір сабағымыз, құрметті ер азаматтар, ол да мысалға айтылады, әйел адамға толыққанды ешқашан сырыңды ашпаңдар дейді. Өйткені әйел адамдар көңілге қатты көңіл бөледі ғой, яғни көңілденіп айтып қалады дейді кейде. Сол секілді де мысалға жаңа Укаштаның да жалпы отбасының да осындай қайғылы оқиғаға ұшыраудың да себебі Укаш атаның жолдасының көңілденіп айтып қойғандығы жөнінде осындай тап болды деп айтылуда. Содан енді Ерқоян сахаба да өте абыройлы кісі болған. Яғни Укаштаның өзі Ерқоян сахабаны өте қатты құрметтеп тәріптеген. Сондықтан мысалға осы Укаштағы кесенесіне барған кезде де Ерқоян ата сахабасының кесенесіне де кіріп шығу керек міндетті түрде, аттамай ақ. Өйткені ол кісінің жолы бірінші келеді, одан кейін жаңа кесенесіне, одан кейін барып құдығына бару керек. Содан енді уақыт өте келе осы кісінің кесенесін салғаннан кейін жаңа айтады, қан асты болмасын деп басын домалаған жері, соны бірге алып жерлеп тастаған. Сондықтан ұзындығы жаңа 25 метр, Орта Азияда ең үлкен кесенесі болып табылады осындай ұзындығы, яғни үлкен дегенде ұзын кесене 25 метр. Самарқанда да бар осыған ұқсас кесене, ол Даниял пайғамбардың кесенесі деп айтылады. Яғни ол жергілікті аңыздар бойынша ол кісіні жерлегеннен кейін әр жыл сайын бірнеше сантиметрге ұзарады екен дейді. Сол кісінің ұзындығы 15 метрге дейін жетеді деп айтылады. Ал енді Укашата туралы айтатын болсақ, тағы да бұл кісінің, яғни отбасын толқанды өлтіріп кеткеннен кейін, яғни артынан жалғастыратын ұрпақ қалмаған. Содан кейін уақыт өте келе осы құдықты жалпы кесене туралы да Кәміл Қара дейтін бір кісі болған. Ол кезінде Кеңес үкіметі тұсында өмір сүрген, Кентаудағы Ачпалиметалда зауытында жұмыс атқарған дейді. Сол бір жұмысында атқаруының барысында не қылады, клинический смерть дейді ғой, мысалға өліп қалады бір мезетте, содан қайттан тіріледі. Сол қайттан тірілгеннен кейін оған аян ретінде келген екен дейді. Яғни осы Укашата туралы
кесенесі туралы, кесенесінің жалпы айналасын тазартып, қамыстар ұмытылып кеткен жер болған дейді. Сол жерді қайтадан қалпына келтіріп, көрікті түр жасау керек деп аян берілген дейді. Сол ең алғашқыларын біреуі осы Кәміл Қара тағы да басқалары ол кесененің айналасын көгалдандыру, тазартумен айналысқан болатын. Енді осы кесенеге де байланысты жаңа айттық қой, құдықта, иә, ол құдықта жерасты нелер, каналдары пайда болған, сол каналдар арқылы Меккеден шығып басын таңған дейді. Сол құдыққа да байланысты. Осы құдыққа да байланысты бірнеше болжамдар бар, біреулерінде айтады, мысалға осы құдықтың бір сыр құдығы, сыры не дейді. Бірнеше адамдар келеді, өздерін сынау мақсатында ол жерде қандай не бар екен, мысалға құдіреттілігі, қасиеттілігі, біреуіне мысалға су беретін болса, екіншісіне су бермейді дейді. Енді ол қалай айтылуы мүмкін дейді. Біреулер яғни айтады, адамның несімен, күнәлігімен байланысты қаншалықты күнә көп жасаған болса, соншалықты шығу мүмкін. Яғни бұл болжамдар айтылып жүрді алғашқы нені алғанған кезде, тәуелсіздікті алғаннан кейін. Өйткені ол кезеңде әлі толыққанды зерттелмеген болатын, ол кезде әртүрлі ұғымдармен айтылатын тұғын. Шын мәнісінде негізі ол нәсіппен байланыстырылады. Яғни адамға бір нәрсе нәсіп болатын болса, ол нәсібінен ешқашан құтыламайды. Егер ризық дейді ғой, ризық, сен қашсаң да ризықтан сенің маңдайыңа жазылатын болса, сол нәрсе сені арқашан құтады. Қуып жетіп алады саған дейді. А егер ол сізде нәсіп болмайтын болса, сіз қаншалықты ол затты или бір жағдайды жасауға ұмтылсаңыз да, оны ешқашан істей алмайсыз. Сондықтан осы құдыққа да байланысты, құрметті көрермендер, яғни қателеспеңіздер, бұл жерде адамның күнәсімен байланыстырылмайды. Адамның күнәсін зерттейтін, өлшейтін ертең ақыретте ғана көздестіре аламыз. Ал оны мысалға көбісі шатысып, айтады мен өзімнің қаншалықты күнә жасағандығымды, или қаншалықты мен тазалығымды көрсету мақсатына, өзіне көрсету, өзіне дәлелдеу, тағы айналасындағы дәлелдеу деп келетіндерде қызығатындар адамдар да болады. Бірақ біз оларға айтамыз. Бізге мысалға осы жерде қазір су берсе ғана, бірақ өміріміз бойында қаншама біліп тұрып істеген, білмей істеген күнәларымыз да бар. Яғни сол бір су шыққанмен ғана біз Құдай кешсін пайғамбарымыздан да озып кеттік па дегендей сөзге келеді да сондай да қараған кезде. А шын мәнісінде пайғамбарларымыздың өздері қатты уайымдаған, біреуді ренжітіп қойдым ба, біреу күнә жасап қойдым ба деп. А енді сол жерде құдыққа барып суды шығарса, өзін сенетін адамдар, яғни ол жерде сәл қателескендігі жөнінде деп айтып өтсек болады. Өйткені ол судың несімен біз ешқандай өлшей алмаймыз. Ол нәсіп айтылғандай. Осы құдыққа да байланысты, яғни біреулер айтады, тереңдігі 20 метрден астам, жобасымен 25 метрге дейін. Сол құдықтың бір ерекшелігіне де қарасаңыздар, негізі шелекті тастаған кезде құдықтан сау шықпайды шелек. Өйткені мына құдықтың ішіне түскен кезде арналары қимылдап барады, зигзаг сияқты. Яғни ол шелек түбіне дейін түскенге дейін шет дуалдарына орылып шығады. Сол кезде шығарған кезде кейде байқасаңыздар, шелектер мыжылып-мыжылып шығады. Сондай мысалға айтылады. А біреулер айтады, мысалға барған сайын, терең болған сайын кесененің іші неге ұқсас келеді дейді. Кешіресіздер, кесененің іші емес, құдықтың іші воронка тәріздес. Терең болған сайын кеңейеді дейді. Яғни бір грузовик жүк көлігі ішінде разворот жасай алады дейтінде сондай болжамдар. Енді бұл жерде енді судың шығуы мен шықпауына нәсіппен, сонымен қатар негізі ішінде екі арнаның болуы дегендей ой туындатады. Өйткені мысалға бір жаққа қарай тастаған кезде су шығады, екінші жаққа қарай тастаған кезде суды шықпай қалады. Ресейден, Өзбекстаннан, Тәжікстаннан, Түркменстаннан, Қырғызстаннан біраз адамдарды келіп жатыр. Олардың өйткені осы
қасиетті десек болады, құдық туралы жалпы қасиетті, пайғамбарымыздың көзін көрген сахаба туралы да аңыз ақпараттар жеткен болатын олардың құлақтарына да. Соларда яғни осы қаншалықты рас екен деп келіп те зияратқа жасауда да. Мысалға мен сіздерге айта өтіп кетейін, осы Укашата кесенесіне тек қана мұсылмандар емес, басқа діннің өкілдері де келеді. Мысалға оңтүстік, жаңа айттық қой, оңтүстік бөліктеріне, ресейдің, сол оңтүстік бөліктерінен Орынбордан, әсіресе Екатеринбургтан да біраз қонақтар да келетін болған. Мысалы ретінде сізге айтып өтейін, мен алғашқы кезеңде Түркістанда қазіргі облыс әкімдігі болды ғимарат. Ол кезеңде тарихи мәдени этнографиялық орталық болатын. Сол мекемеде жұмыс жасап жатқан кезде, күндердің бір күнінде, осы қателеспесем демалыс күнінде ау деймін, бір жерге мені командировкаға қателеспесем жіберген тұғын, мен шықтым, сол бір құжатты ұмытып кеткен едім, қайттан келген кезде біздің музейде бір әйел, орыс әйел кісі қатты шулап жатқан тұғын. Сіздерде қандай осында үлкен ғимаратта орыс тілде гид сөйлейтін гид жоқ екен деп. Сол тұста айтады оған, бұл кісі бір жерге шығып кетті дейді. Соны бастырамай айтқан кезде мен кеп қалдым. Сол сәтте сұраған кезде, мысалға қандай жағдай екен деп сол танысып экскурсия жүргіздік. Сол айтады, мен келудің себебі осы киелі орындарға, тек қана бір кесене ғана емес, мысалға Укашата емес, Ахмет Яссауи, жалпы осы Қазақстандағы киелі орындарға келудің себебі түрткі болған дейді. Осы түсімде аян көрдім дейді. Күндердің бір күнінде отбасылық жағдайым нашарлады дейді. Жұмыстан босатылдым. Шешемнің анандай онкологиялық бір ауруларға тола бастады. Содан біз не істейміз? Көпшілік жұмысқа баратқан кезде осы киелі орындар туралы айтатын тұғын дейді. Осындай жерлерге бара жатырмыз, немесе барамыз дейді. Соны мен бірінші кезеңде бір жайғана бір оқиға ма, мен сондай жерге тап болып отырма деп мән бермей жүргем дейді. Содан күндердің күнде неғыла бастады дейді. Жағдай нашарлана бастады дейді. Яғни денсаулығымда болмай қалды дейді. Содан көпшіліктің барлығы осы киелі орындарға баруым керек деп айтты дейді. Содан дейді, мен міне келіп тұрмын дейді. Бірақ соңғы бір несін дейді айтады, қатты түрткісі болған себебі, ұйықтап отырған кезде түсімде бір қария кісі кірді дейді. Ақ шапанда маған айтты дейді, мына әріпті оқы дейді сөзді. Сол кезде жаңа әйел кісінің сөзі ғой, мен оны оқи алмаймын дейді, өткен арабша білмеймін. Сол кезде келді дейді, мына әріпке дейді, Аллах деген сөз басталады деп айтты дейді. Әлиф деген сөзді көрсетті дейді әріпке. Содан мен ояндым. Оянған кезде өзі бүкіл отбасы христиандар ғой, яғни ислам дініне ешқандай қатысы жоқ. Ол қандай болуы мүмкін деген кезде денесінен суықтай тер аққан. Сол кезде мен таңғалдым дейді. И ол мезеттен кейін жиі-жиі кездестіре бастадым. Содан ең соңғы бұл белгі ау деп осы киелі орындарға келдім дейді. Сол киелі орындарға мен келіп тұрмын. Содан білесіздер ма, арадан бір жылдан кейін дәл сол күндері май айларында, қателеспесем мамыр айларында ол кісі қайттан келді. Сол қайттан келген кезде орамалмен тағып алып келген. Исмаил, мен таныдыңыз ба дейді. Мен әрине түріне қарадым. Жоқ, сізді тани алмадым, кешіріңіздер дедім. Өйткені біздер біраз адамдармен күніге кездестіреміз. Жылына мыңдағаннан астам адамдарды жолығамыз. Есімде шығып кетті, шығара алмадым сізді десем. Көзілдірігін шешті, таныдыңыз ба деп тағы. Содан өзінің хикаясын айта бастады. Осындай жолдасымен ажырасып жатырмын, жұмыстан шығарып жерді, шешемнің онкологиялық аурулары пайда болды деп. Иә, әрине есіме түсті деп сұраған кезде, сонымен десем, сұрағы мені жауап өзіме тұр ғой дейді. Яғни ислам дінін қабылдадым, соның салдарынан дейді, қазіргі таңда барлық жағдайлар өз орнына ретке келіп, одан бұрынғысынан да жақсы болды деп. Осындай бір мысал ғана келтірдім, сондай мысалдар өте көп. Сол мысалға тек қана жаңа Укашата кесенесіне келгентқандар қазақстандық, жалпы қазақстандық емес, түркі мұсылмандар ғана емес. Айтқым келетіні, бұл жерге басқа елден,
басқа діннің өкілдерде қызығушылық танытып, осы мекендерді аралауға келеді.